Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін бізде Mercedes 210 шанақтағы автокөлік. Бұл автокөліктің замогы жасамай тұр. Мына замог жасамай тұр. Осы кейде ашып, кейде жаппай. Сондай болып тұр аға сіздікі? Иә. Қазір ол ашып тұрған шығар. Қазір ашып жауып тұр. Бірақ біз жаңа кілт оқытатын боламыз осы автокөлікке. 210 шанақтағы көліктердің замогын көп адам біле бермейді, қалай шешетін. Сонда мен көрсетіп берейін сіздерге, қалай ашып, қалай әкеліп беретін. Себебі өзеннен, бейнеуден жігіттер көп. Ең алдымен мына жерде 3 болт бар. 1, 2, 3, сосын және мына жерде. Бірақ мына жерде жоқ қазір. Соны шешіп, сосын мынау бар. Ең алдымен осыны шешу керек, бірақ мен өзім осындай затпен қолданам, бүйтіп бұрап ашам негізінде мен. Сіздерде мынандай болмаса, отверткамен жаймен өстіп бұрасаңыз болады. Не, осылай жаймен бұрасаңыз болады. Өстіп бұрағаннан кейін мына сақинасы түсетті, оны бөлек қоямыз. Осыдан кейін міне кілт уже ашуға дайын. Свободный жатыр. Свободный, иә. Содан кейін фигурный отверткамызды алып, фигурный отверткамызды алып, жаңағы 3 замокты шешеміз. 3 шурупты ашамыз. 1, сосын тағы бар еді ол. Түсіп қалыпты, ол жоқ. Өстіп, міне сосын қолмен, жаймен аламыз міне. Болды, осыдан көп ашудың қажеті жоқ. Бір шуруп деген. Мамында қоя тұрайын. Шешіп алғаннан кейін мынау төмен қарай өз түседі. Мінекей, мынау кілт, мынаны былай алып тастасаңыз болады. Ендігі мәселе 1, 2, 3, 4, 5 тоқ бар. 5 тоқты алу керек. Мынау автомат коробканың блокировкасы, оны шеше алмасаңыз, мына 2 шетінен басасыңыз да алға қарай жылжытасыңыз. Мінекей, бұл шешілді. Мынау былай шешіледі. Содан кейін замок ашылған екен, мына жерде сынған ғой. Ашылмай көп уақытын. Мынау былай. Қалғаны өз процедурасымен жаймен аша береміз. Міне мынау былай. Замок міне 2 минутте қолымызда. Осы замокпен жаңа жасамайтын кілтті алып келсеңіз болады бізге. Басқа ешқандай проблема, көп қиындығы жоқ шешудің. Әзірше кілтті оқытып расчет жасалып тұр. Біз осы автокөлікке осындай жаңа сканеріміз келді. Mercedes Diagnosis деген осы автокөлікпен автокөлікті қосатын боламыз. Кәдімгі ОБД диагностикалар, олар ештеңе айтпайды, ештеңе көрсетпейді. Себебі мына жерде 38 сым бар. 38 сымның 20-шы, 22-ші, 25-шісінде калиния деген сигналдары бар. 16 ОБД-ларда ондай сигнал жоқ болғандықтан көп, мысалы үшін АБС, подушка заттарын көре алмаймыз. Осындай сканермен осы разъемға салып, мінекей, өстіп салғаннан кейін device is booting дейді, бұл загрузка жүріп жатыр, міне аккумулятор барлығы бар. Осы автокөлікті қазір диагностика жасап, стар диагнозиспен қарайтын боламыз. Бұл сканердің қандай артықшылығы басқа сканерлерден? Сіздерге айтар кетерім, жаңағы мен айта кеткенімдей, ABS датчикті, ABS датчикті, автокөліктің моторын, автокөліктің мысал үшін автокөліктің компьютерін, мына жерде қозғалтқыштың компьютері бар, автоматтың компьютері бар, және де подушканың компьютерлері бар, соның барлығын қарайды. Соны қарағаннан кейін, мына мысал үшін автокөлікте
кикдаун жасамайды осы мерседестерде. Кикдаун жасамаса, соны автоматта адаптация, калибровка және оқытып кодировка жасаймыз. Сондай заттар бар әркімнің. Өйстіп міне автокөлікке диагностикамен қараймыз. Жаңа диагностика, стар диагнозис деген. Кішкене өз оқырмандарыма арзандау жасаймын скидкамен. Сондықтан хабарлассаңыздар болады. Мінекей жаңа кілтіміз, осындай кілтті оқытып бердік. Осы кілт енді көлікте болатын болады. Мінекей бұралып, басшылық жасап тұр. Себебі біз бірінші қарап аламыз. Себебі мына замокты ертең машинеге салып істегеннен кейін екі жұмыс болмасын деп бірінші солда қарап аламыз. Енді автокөлікке салатын боламыз замокты. Мінекей осы автокөлікке қазір осы замокты салатын боламыз. Жаңа замок салуда қиын емес дедім ғой. Мына 5 тоқ бар. Осы 5 тоқты қазір қайта артына өзіне жалғайтын боламыз. Біріншіден мына қалың жалғаймыз. Енді өздеріңіз білесіңіз ғой, кімге қайсы ыңғайлы, соны жалғайды. Біреуін жалғадық, екінші кішкентайын жалғаймыз. Өстіп, сосын мына жасылды жалғаймыз. Жасыл мында тұрады. Қателесу мүмкін емес, себебі мына жерде немістер защита от дурака деген болады. Мынандай тетіктер бар, өзінің басы былай қисайып салсаңыз кірмейді. Арқайын сала берсеңіз болады. Бұл ондай көліктерде ондай зат сақталған. Себебі сіз Мерседес болғасын, Мерседестің сапасымен өзі әйгілі. Жаңағыдай енді мынау коробканың блокировкасы. Осылай міне кіргіземіз, қатырдық, дұрыстап түсіреміз, ите жібереміз. Мінекей. Осымен міне тәмам осы замок қатырдық, енді астынан итеріп, біз жағымнан ұмытпыз. Мұнаны ұмытпау керек. Бұны ұмытсақ, қатырмайды сосын. Жаңағыдай отверткамен емес, енді қолмен апарсақ болады. Себебі мына жерде резьба, бұл резьба жаймен бара береді. Жаңағыдай міне өсіп кішкене қолмен апарғаннан кейін бүйтіп отверткамен жаймен апарсаңыз болады. Бірақ менде өзімнің арнайы құралым бар, сол құралмен бұрап тастаймын. Мінекей осылай замокты қатырдық. Аға кілтіңізді рұқсат болса, кәнекей бісміллә деп ешқандай тетіктерді баспаймыз. Бірінші мынаны 5 секундқа салып, компьютер коробка барын танысу керек. Содан кейін ашамыз. Мінекей зажигание бары қосылды. Енді бісміллә деп қоямыз. Кілт қызды. Енді кнопкалерді бетіп баса береміз. Мына жерге кәнекей мына тетік. Осы тетік басыла ма көрек? Жабылды. Ашылды. Багажник. Зат по комплектациясы қандай мынау? Білмеймін, багаж жоқ шығар. Комплектациясы төмен болғасын, бұл ашпайды. Мінекей достар, өстіп міне кілтті оқытып бердік. Осылай міне кілт ашты. Кілтті сөндіреміз. Мінекей ашты. Қызды. Өстіп міне кілттің оқытылуы осылай өтеді міне достар. Осылай міне тағы да бір клиентімізді шығарып салдық. Ал Ақжол, аман болыңыздар.